Бүгін 2018 жылдағы үкіметтің алғашқы отырысында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев елбасының жолдауына қатысты атқарылатын бірқатар тапсырмаларды айқындап, тиісті ведомство басшыларына нақты міндеттер қойды. Бірінші басымдық бойынша инвестициялар және даму министрлігі отандық кәсіпорындарды жаңарту мен цифрландыруға бағытталған жаңа тетіктерді әзірлеуі қажет. Ақпарат және коммуникациялар министрлігі тиісті мемлекеттік органдармен бірге цифрлық әрі инновациялық шешімдерді даярлайды. Ол жұмыстар Назарбаев университеті, Астана халықаралық қаржы орталығы, IT-стартаптар халықаралық технопаркімен бірге атқарылуы тиіс. Басқа бағыттарды да жүзеге асыру мақсатында тиісті заңдарға түзетулер енгізіледі. Заң жобасындағы өзгерістер осы жылдан кешікпей орындалуы тиіс. Жаңа жолдау елбасымыз 2017 жылы жариялаған Қазақстанның үшінші жаңғыруы тұғырнамасын әрі қарай дамытады. Мақсатымыз өзгеріссіз қала бермек. Ол бүкіл әлемнің жаңа технологиялық құрылысқа көшуі жағдайында ең дамыған 30 елдің қатарына кіру. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша үкімет еліміздің 2025 жылға дейінгі дамуының стратегиялық жоспарын және ілгері басуымызға қажетті бірқатар бағдарламалық құжаттарды дайындады. Жаңа жолдау атқарушы биліктің алдына 4-ші өнеркәсіптік революция ұсынып отырған жаңа мүмкіндіктер мен одан келетін қауіп-қатерлерге еліміздің сәтті бейімделу үшін осы жылдан қалмай шешілуі тиіс нақты міндеттерді қойып отыр.